Ал Ақштың Мичиган штатында талай жерді талқан қылған торнадо елдің есін шығарып жатыр. Екпіні сағатына 80 шақырымға жеткен құйын желдің салдарынан 6 адам қаза тапты. Бірнеше үй жермен жексен болып, ондаған отбасы баспанасыз қалды. Жарақат алғандардың нақты саны әзірге белгісіз. Құтқарушылар қирандыларды тазарту кезінде олардың саны артуы мүмкін дейді. Қазір торнадо жайпап өткен елді мекендерде барлық шұғыл қызмет органдары тынбай жұмыс істеуде. Ал жергілікті билік өкілдері табиғи апаттан келген шығын көлемін есептеп жатыр. Thank you.